Жалғастырсақ, Үндістан әлемдегі ең ұзақ, ең ауқымды парламенттік сайлауға әзірленіп жатыр. Ол сәуірдің 7-сінен басталып, мамырдың 12-сінде аяқталады. Дауыс беру 9 кезеңге бөлінеді. Оған 800 миллионнан астам адам, яғни бүкіл Еуропа тұрғындарынан да көп азамат қатысуы мүмкін. Бұл турасында бүгін Делиде өткен баспасөз мәслихатында орталық сайлау комиссиясының өкілдері айтты. Сайлауда екі ірі саяси қозғалыс бақ сынайды. Олар Нарендра Моди жетекшілік ететін халықтық партия мен биліктегі ұлттық конгресс. Біріншісінің құрамында ұлт бұл көп, екіншісінің халық алдындағы бедел кейін кездері төмендеп барады.